Қайырлы күн, құрметті менің тыңдармандарым. Бүгін осы видеода бір керемет, денсаулыққа пайдалы, витамин минералдарға бай, тіпті арықтауға да көмектесетін, ағзаны тазалауға көмектесетін. Бірақ біз оны күнделікті көріп жүргенмен көбіміз елеп ескермейтін бір керемет продукт туралы айтатын боламын. Егер сіздің отбасыңызда бала-шаға бар болатын болса, үлкен кісілер бар болатын болса, не болмаса сіз жай ғана ағзаңызды тазалап, арықтағыңыз келсе, не болмаса денсаулығыңызды қолға алғыңыз келсе, бұл видео сізге арналады. Мен айтып отырған керемет продукт ол сұлы сүті. Негізі мен тыңдап отырған сіздердің өздеріңіздің араларыңызда да көбіңіз денсаулық үшін әртүрлі қымбатты шетелдік баттарды қабылдайсыздар, иә. Шын мәнінде бізде мынандай бір дұрыс емес, қоғамда пікір қалыптасып қалған, иә. Егер бат ол шетелдік болса, ол алыстан келген болса, ол қымбат болса, яғни денсаулыққа өте пайдалы, бір күшті әсер ететін нәрсе деп ойлаймыз. Шын мәнінде ондай қағида жоқ. Тіпті керісінше сіздің ағзаңыз сіз тұратын жергілікті мекеннің өнімін жақсырақ қабылдайды, жақсырақ қорытады, жақсырақ сіңіреді. Сондықтан өзіміздің сұлы сүті бадымыз шетелдік баттардан артық болмаса кем емес деп ойлаймын. Неге олай ойлайтынды дәлелдеу үшін сұлы сүтінің басты қасиеттерін сіздерге айта кетейін. Сұлы сүті витамин мен минералдарға бай, соның арқасында ағзаның қорғаныс қабілетін жақсартады, яғни иммунитетіне өте жақсы әсер етеді. Гормондардың жұмысына керемет әсер етеді, яғни біздің щитовидкамыз, қалқанша безіміз, жыныс бездеріміздің жұмысын жақсартады. Соның арқасында ерте қартаюдың алдын алады. Одан кейін өт, қабы, бауыр соның жұмысына өте жақсы әсер етеді. Кімде мысалы үшін және гепатит болды, не болмаса кімде бауырмен проблемалар бар, солардың құлақтарына алтын сырға. Тағы бір мына сұлы сүтінің керемет қасиеттерінің бірі ағзадағы шлактарды, токсиндерді жақсы шығарады. Кімде отек бар, яғни денеде артық сұйықтық, ісіну бар, солардан жақсы көмектеседі. Одан кейін құрамында магний, темір, кальцийға бай болғандықтан өсіп келе жатқан балаларға, үлкен кісілерге, сүйегіне, тісіне өте жақсы әсер етеді. Тағы да мына сұлы сүтінің бір керемет қасиеттерінің бірі аяғы ауыр әйел адамдарда токсикоз болады ғой, сол токсикозды басуға жақсы көмектеседі. Одан кейін қант диабетімен ауыратын адамдарға жақсы, өйткені қандағы қанттың мөлшерін төмендетуге көмектеседі. Тағы бір керемет қасиеті мына сұлы сүтінің арықтауға көмектеседі. Қалайша? Сұлы сүті тәбетті басуға күшті көмектеседі. Кімде бір қомағайлық болады ғой, кей кезде тәбеттің нормадан көп өршуі, сол кезде осы сұлы сүті тәбетті басуға жақсы көмектеседі. Үлкен дәретті қалыпқа келтіреді, шлактар, токсиндер шығарады, отектің кетуіне көмектеседі, яғни арықтауға өте жақсы көмектеседі. Одан кейін менен бір лайфхак, сұлы сүтінің бір тағы керемет қасиеті теріге, әсіресе мына бет терісіне күшті әсер етеді. Оны ішкен кезде іштей теріге әсер етсеңіз, одан кейін бетіңізге тоник сияқты просто сұлы сүтін сүртсеңіз, сол сүтімен сырттай теріңізді қоректендіресіз, яғни бет терісіне де керемет жақсы әсер етеді. Көріп отырғандарыңыздай, сұлы сүті кез келген адам үшін пайдалы деп айтуға болады. Бірақ егер де ағзаңызда, денсаулығыңызда әртүрлі бір ақаулар болатын болса, дәрігеріңізбен ақылдасып барып қана қабылдаңыз. Егер аллергия болса, әрине ішуге болмайды. Енді сұлы сүтін қайдан аламыз, қалай ішеміз деген сұрақ туындайды. Бұның екі жолы бар. Бірінші жолы ол жәнегі сұлыны аласыздар да кәдімгі 12 сағат суға қойып, 12 сағаттан кейін ұнтақтап, сұлы сүтін жасап ішсеңіздер болады. Екінші жолы, оңай жолы, кез келген дәріханаларда толып тұр сұлы сүтінің дайын ұнтағы. Шамамен 500 теңге, ол бад үшін өте арзан баға, 500 теңгенің ар жақ бер жағы болады. Дайын ұнтақты аласыз. Шамамен бір ас қасық жәнегі ұнтақты алып, жылы бір стақан суға езіп, 15 минут қойып, одан кейін қабылдауыңыз керек. Одан кейін жарты сағаттан кейін ғана тамақ ішуге болады. Сөйтіп қабылдасаңыздар болады. Мен мысалы үшін өзімді айтатын болсам, мен таңертең таңғы асқа дейін жарты сағат бұрын осыны жасап, ішіп, одан кейін барып жарты сағаттан кейін тамақтанамын. Ал күн барысында, мысалы үшін кей кезде болады ғой, және қомағайлық болған кезде қомағайлықты басу үшін қабылдаймын. Ал жалпы егер қаласаңыз, күніне 3 уақытқа дейін қабылдасаңыздар болады. Осы видео арқылы шетелдік баттардың қасиетін жоққа шығарғым келмейді. Бірақ та жергілікті баттарды жергілікті болған үшін, арзан болған үшін әдетте елеп ескермей жатамыз, мүмкін кейде менсінбей де жатамыз. Әрине жергілікті батты ал деп сіздің артыңыздан пайыз алатын сетевик жүгірмейді. Жергілікті баттардың сыртындағы қаптамалары да әдетте қарапайым болады. Бірақ дегенмен де менің ойымша жергілікті жәнегі сұлы сүтінің бады көптеген шетелдік баттармен салыстырған кезде артық болмаса кем болмайды деп ойлаймын. Сондықтан алып көріңіздер, салыстырып көріңіздер деп кеңес беремін.
Осы видео сізге пайдалы болған болса, маған жазылып, лайк басып қолдап отырыңыздар, және де ең жақын деген адамдарыңызға жіберіп бөлісе отырыңыздар. Сізге дұрыс тамақтану, салауатты өмір салты тақырыбы қызық болатын болса, менің арнама кіріп, басқа да видеоларымды көрсеңіздер болады. Әрбіріңізге мықты денсаулық тілеймін, аман сау болыңыздар.